Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Армысыздар. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына бірнеше өңір қымбат сыйлықтарды тарту етті. Қарағандыдағы бүтіндей бір ықшам ауданның тұрғындары ішуге жарамсыз суды тұтынып отыр. Қазақстан барысы республикалық турнирдің жеңімпазы атанған қарағандылық балуан Ержан Шынкеев елге оралды. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына орай аймақтар құны қымбат ерекше сыйлықтармен қуантып жатыр. Солардың ішінде Қарағанды облысы да бар. Кеншілер өңірі Елордағы Ұлытау аллеясымен қазақ еліне мың алғыс монументін сыйға тартты. Арқа жерінің тосын сыйын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен облыс әкімі Ерлан Қошанов аралап, сая жолдың ашылу салтанатына қатысты. Астана қаласы тағы бір алып саябақ пен тарихи монументке толықты. Алдымен мемлекет басшысы облыс әкімі Ерлан Қошанов пен Есілдің сол жағалауындағы жаңа Ұлытау деп аталатын аллеяны аралады. Сая жол ашық аспан астындағы музей іспеттес. Ол жерде Ұлытаудың басты тарихи құндылықтарын көруге болады. Ұзындығы 230, ені 55 метр болатын сая жол Түркістан көшесі мен Мәңгілік ел даңғылында орналасқан. Аллея авторы сәулетші Самат Рүстембеков. Эскиз жұмысына 3 ай уақыт жұмсалған көрінеді. Ал аллеяның орталық алаңында қуғын сүргін жылдарындағы халқымыздың дархандығын білдіретін қазақ еліне мың алғыс монумент орналасқан. Ескерткіште қазақ әйелі өзге ұлт өкілдері балаларын құшағына алғаны бейнеленген. Монументтің алдына жиналған Қарағанды облысының этномәдени бірлестіктерін өкілдері мемлекет басшысымен еркін түрде сөйлесіп, артынша суретке түсті. Өз кезегінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан тарихындағы қилы кезеңдердің халық жадында сақталуы мен еліміздің одан әрі алға жылжуына бірлік пен ынтымақ маңызды екенін ерекше атап өтті. Бүгін Елордада көріп отырған жетістіктеріміздің бәріне 20 жылдың ішінде қол жеткіздік. Астананы салуға бүкіл Қазақстан атсалысты. Басқаша болуы да мүмкін емес еді. Сондықтан біз бұл мейрамды барлық облыстың қатысуымен кеңінен тойлап жатырмыз. Еліміздегі азаматтардың барлығы өздерін жайлы сезініп, жақсы өмір сүргенін қалаймын. Біз бірлігімізді сақтап, бір-бірімізге құрмет көрсетуіміз керек. Мен барша жұрттың Қазақстанда өмір сүріп, еңбек етіп, өсіп өркендегенін қалаймын. Ең бастысы тату қарым-қатынасты сақтай білу. Қарағанды облысы көбұлтты өңірлердің бірі. Ашылу рәсімге облыстың этномәдени бірлестіктерінің өкілдері қатысқаны бекер емес. Этнос өкілдері бұл орын балаларымызбен келіп, өткенді еске алатын құтты мекенге айналады дейді. Монументі қазақ еліне мың алғыс. Қазақ еліне мың алғыс монументі еске ал, мақтан дегенді білдіреді. Қазақ елі бізді құшағын алып қабылдағанын біз әрдайым есте сақтаймыз. Және бүкіл қазақстандықтарда Астана қаласын 20 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Астана қаласына тарту еткен сыйда терен мағына жатыр. Бір кездері қиын қыстау кезінде еріксіз қоныс аударылған этностар мен халықтардың барлық өкілдеріне сарырқа жері үміт отын сыйлады. Осы тарих беттерін өсіп келе жатқан жас буын білсін. Сондай-ақ бүгінгі күні қол жеткізіп отырған жетістіктерімізді бейбіт аспан астында тату тәтті өмір сүріп жатқандарын бағалай білсе екен деген мақсатта ұсынылып отыр, дейді аймақ басшысы Ерлан Қошанов. Осы қасиетті Ұлытаудың бүкіл жәдігерлері, қасиетті жерлері, соның барлығының көшірмелерін біз бүгін осы аллеяға деп таныстық, орнаттық. Ондағы негізгі мақсатымыз
Астананың қонақтарына, шетелден келген қонақтарға, сонымен қатар басқа да қазақстандықтарға осы ұлтауды дәріптеу, ұлтауды көрсету, тарихымызды көрсету. Ең біріншіден елбасының рухани жаңғыру бағдарламасында айтқан осы біздің киелі мекен, сакралды мекендерімізді жастардың бойына сіңіру, жастарға тарихымызды білдіру. Мында сол мақсатта осы бүгін Алияны біз тартып отырмыз. Айта кету керек, бұл күні өңірлердің Астанаға тартуы жобасы аясында аллея, ескерткішпен қатар саябақ, көпір, субұрқақ және әлеуметтік нысандар да ашылды. Шілденің 6-сына дейін өзге өңірлерде бас шаһарға тарту жасауға әзірленіп жатыр. Айжарқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы бүтіндей бір ақшам ауданының тұрғындары ішуге жарамсыз суды тұтынып отыр. Лабораториялық тексеріс жүргізген мамандар ұңғымадан ағатын суды тіпті тамаққа да пайдалануға болмайды дейді. Дегенмен 30 жылдан бері тіршілік нәрін пайдаланып келген жұрт бұған көнгісі жоқ. Есесіне жауапты мекеме ұңғыманы өзгелерге сатуға әрекеттеніп отыр дейді. Мамандар қауіпті деп таныған ұңғыманың жанында мұндай қарбаласты күні-түні байқауға болады. Орталықтандырылған су жүйесіне қосылған мен халық тіршілік нәрін ұңғымадан алу үшін ұзын сонар кезекте сағаттап тұруға әзір. Өйткені бұл жерден аққан су тегін әрі таза дейді. Суды 30 жылдан бері тұтынып келген жұрт судың құрамынан зиянды заттар тапқан зертханалық қорытындыға күмәнмен қарайды. Өйткені жауапты компания өкілдері ұңғыманы өзгелердің қолына сату үшін әрекеттеніп жатыр дейді. Мен постоянно алам, 20 жылдан асып кетті алғаным осы көлінде. Бәрі жақсы. Бұл ішіп отқаным, ничего нормально вода. Вода как вода. Қарағанды суға я не верю. Жарты ғасыр бұрын бұрғыланған ұңғыма суымен қарағандылықтардың тең жартысы қамтылып отыр. Тәулік бойы ағатын ұңғыма суының сынамасын арнайы зертханада зерттеп отырады. Тіршілік нәрінің сапасы күрт төмендегенін жауаптылар жақында байқадық деп отыр. Санитарлық талаптарға сай келмейді деген мамандар судың тіпті өмірге де қауіпті екенін айтады. Лабораториялық көрсеткіштер су санитарлық нормаларға сай келмейтін анықтаған, бұл әсіресе балалардың өміріне қауіпті. Ұңғыманың суын көп пайдаланса, түрлі ауруларға шалдығуы мүмкін. Тексерістің нәтижесінде судағы нитраттардың көрсеткіші литрына 45 миллиграммнан литрына 62 миллиграммға өскендігі байқалды. Нитрат, яғни азот қышқылының тұздары өз кезегінде жүрек тамырларының жүйесіне ішек жолдарымен басқа мүшелерге кері әсерін тигізеді. Мамандар судағы нитраттар әсіресе еріген қар суы мен жаңбырдың салдарынан жоғарылайтынын айтады. Сондықтан ұңғыманың суын көктем жаз айларында қолданбаған жөн дейді. Бірақ бұл шешімге қарапайым халықтың көнгісі жоқ. Тіпті ұңғыманың бұрышында іліп қойған жауапты компанияның ескертпе қағазында жолып тастаған. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданында заңсыз бұғы аулаған 43 жастағы азамат құрықталды. Браконьерді аудандық ішкі істер бөлімінің табиғатты қорғау полициясының қызметкерлері рейд шарасын жүргізу барысында қолға түсірген. Күдікті мойындама көрсетпелерін берді. Аталмыш факт сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіміне тіркелді. Тиісті сараптамалар тағайындалған, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің табиғат қорғау полиция бөлімі қызметкерлері кезекті іздестіру іс-шараларын өткізу барысында Қарағанды облысының территориясынан заңсыз аң аулаушылар ұсталды. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойын атап өту шараларынан мүмкіндігі шектеулі қарағандылықтар да қалыс қалған жоқ. Қазбек би ауданы бойынша үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімінің есебінде тұрған балалар мен ересектерге Абай атындағы кітапханада танымдылық бағдарлама ұйымдастырылды. Кездесу барысында жиналғандарда елорда жайындағы бейнероликтер көрсетіліп, сайыстар өткізіп, түрлі сыйлықтармен қуантуға мүмкіндік болды.
Астана бас қала деп аталған танымдылық бағдарлама барысында жиналғандарға елорданың қалыптасу тарихы жайында ақпарат берілді. Үйде әлеуметтік көмек алатын адамдар мен мүмкіндігі шектеулі жандар үшін көпшілік орынға шығып өзара әңгімелесудің өзі ғанибет. Айгөз Жакенованың жасы 45-те, еліміздің бас шаһарында бірнеше мәрте болып қайтқанын айтады. Әр барған сайын жаңа әсерде боламын дейді қала тұрғыны. Маған Астана өте қатты ұнайды, өте әдемі қала. Мен бала кезінде барған қала мен бүгінгі елорданы салыстырып қарау мүмкін емес. Елордамыз одан әрі көркейе берсін деп тілеймін. Астанада ауқымды шаралар көптен өткізілгенін қалаймын. Мерекелік шараға Қазыбек би ауданы бойынша есепте тұрған 30 адам шақырту алған екен. Үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімінің мамандары өз қарамағындағы жарым жандарды еш уақытта да естен шығармайтындарын айтады. Әр мереке сайын үнемі бастарын қосып, түрлі жұмыстар атқарады. Астананың 20 жылдығы аясында кітапханадан бөлек алдағы уақытта кинотеатр мен театрға баруды жоспарланған. Мақсатымыз енді бұл жандарға ой қабілеттерін дамыту, ой өрістерін дамыту. Осы Қазақстан еліміздің тарихымен таныстыру. Сол мақсатта осындай іс-шаралар әрдайым өткізіп тұрамыз. Концерттік бағдарламадан бөлек жиналғандар түрлі сұрақ-жауап сайыстарына қатысты. Белсенді қатысқандар түрлі сыйлықтармен марапатталды. Бастысы мерекенің жақындап қалғаны сезініп, мәре-сәре болып үйлеріне тарқасты. Алмас Мұсабек, Маманқожаны, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда бүлдіршіндердің табан сүйегін емдеу бойынша шеберлік сабағы өткізілді. Ресей елінен келген ақ халаттылар жергілікті дәрігерлерге панцетти әдісінің тиімділігі жайлы түсіндірді. Екі күнге созылған тәжірибе алмасу шарасы барысында ресейлік мамандар 20-ға тарта сәбидің сүйегін емдеді. Атап өту керек, бұл жиынға Тараз, Семей, Астана және басқа да қалалардан дәрігерлер келіп қатысты. Кішкентай бүлдіршіндерде табан сүйегінің аурулары жиі кездеседі. Қазіргі уақытта бұл дерт емдеудің ең тиімді әдісі панцетти тәсілі дейді мамандар. Бұл гипстық әдісті американдық дәрігер Игнасио Панцетти ойлап тапқан. Оны бүгінгі күні қолданып жүрген ақ халаттылардың бірі балалар ортопед травматологы Вавилов Максим Александрович. Бүгінде арқа жеріне ат басын тіреген шебер осы салада өз білгенін қазақстандық дәрігерлерге үйретуде. Если следовать технике панцетти, то бүгін біз қазақстандық дәрігерлерге табан сүйегін тиімді тәсілмен емдеуді үйретеміз. Бұл дерт нәрестелер арасында жиі кездеседі. Мен ойымша осындай шаралар жиі өткізілгені дұрыс. Себебі біз білгенімізді қазақ елін ақ халаттыларына үйретеміз және білмегенімізді олардан үйренетін боламыз. Шеберлік сабағына Қазақстанның әр өңірінен дәрігерлер келіп қатысты. Мақажанов атындағы клиникада олар шетелдік әріптестерінің жұмысын бақылап, тәжірибе алмасуға мүмкіндік алды. Бұл мастер-класты негізінде өзіміз ойлағамыз, өткіземіз деп, өткені осы маймағай аяқ ортопедияда үш ең жиі кездесетін аурудың ішінде біреуі, екінші орында тұрады өзі, және осындай емдеусіндегі өзінің әдістерінің негіздері бар консервативті емінде. Сол негіздерін дұрыстап, жақсылап нақты қою үшін біздің облыста және негізінде республикадан да келіп отыр. Қарағандыдағы екі күндік шеберлік сабағында ресейлік дәрігерлер табан сүйек ауыратын 20-ға тарта баланы емдеді. Көршілес мемлекеттен білікті ақ халаттылар келіп, кішкентай бүлдіршіндерді емдеп жатқанына ата-аналар қауымы да дән риза. Олар да дәрігер мамандарға алғысын жеткізді. Менің балам осыдан үш ай бұрын дүние есігін ашқан еді. Баламда туылғаннан бастап табан сүйек ауруы болды. Міне бүгін көршілес мемлекеттен дәрігерлер келіп, көмек қолын созып жатыр. Бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Мақажанов атындағы клиниканың қызметкерлері аталмыш шеберлік сабағы алғашқы және соңғы еместігін атап өтті. Сондай-ақ олар қазақстандық дәрігерлермен тәжірибесімен білім алмасуға дайын білікті мамандарды әрдайым қарсы алуға дайын екендіктерін тілге тиек етті. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды.
бірақ хан мен ханым таңға жайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегіде екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қазақстан барысы республикалық турнирдің жеңімпазы атанған қарағандылық балуан Ержан Шынкеев елге оралды. Жерлесіміз финалда әскер барысы Ерасыл Қажыбаевты айқын басымдылықпен ұтып, 25 миллион теңгені қанжығасына байлады. Осылайша экс-дзюдошы алтыннан құйылған тай тұяқ пен алтын белбеуді иеленді. Ержан Шынкеев бүгін өткен баспасөз конференцияда журналистерге өзінің әсерімен бөлісті. Республикалық турнир тарихында ұлттық күрестен қарағандылық балуан тұнығыш рет чемпион атанды. Қазақстан барысы турнирінің жеңімпазы осы күнді көп жылдан бері армандағанын айтады. Осыған дейін Ержан Шынкеев 2013 жылғы Қазақстан барысындағы күміс белбеуді жеңіп алған болатын. Міне бұл оның аталған турнирдегі екінші ірі жеңісі. Бұл жолы жерлесіміз финалда әскер барысы Ерасыл Қажыбаевты айқын басымдылықпен ұтып, 25 миллион теңгені қанжығасына байлады. Астана төріндегі Барыс Арена спорт кешенінде мерей үстем болған 33 жастағы бұрынғы дзюдошы өзінің алғашқы әсерімен былайша бөлісті. Осы күнге мен осы көп тостым, енді осындай сәтті жаңағы өзімнің достарым жаңағы алдында алып жатқан олардың әсерлерімен де бөлістім. Сол кезде енді өзімде тілегім осындай бір солардың әсері керемет болды да. Залда жаңағы атымды атап жатқандай өзімде жаңағы қатты қуандым. Қазір енді бұл түсін ба, өңім ба деп өзімде сондай бір ой келді. Сондай ақ балуан алдағы жоспарларымен де бөлісті. Қазақстан барысы атанып, жеңіп алған қомақты сыйақысын қайда, қалай жұмсайтыны туралы көпшілікті қызықтырған сұраққа да жауап берді. Жаңағы осымен 15 күні Грузияға зборға шақырып жатыр, сол әлем барысының алдында. Бізде қазір чемпион болған ол іріктеусіз қатысады ғой. Оны қатыссаңыз да, қатыспасаңыз да өзіңіз білесіз. Енді оны әлі ойланған жоқпын, әлі бірінші түсінде отырмын. Ал Шығыс Қазақстан облысының балуандары Ерасыл Қажыбаев пен Айбек Нұғымаров екінші және үшінші орынға орналасты. Сәйкесінше оларға да ақшалай сыйлық пен күміс және қола белбеу табысталды. Сондай ақ чемпион атанған балуандардың жеке бапкерлері де жүлдесіз қалмады. Ержан Шынкеевтің жаттықтырушысы Диханбай Биткөзов 3,5 миллион теңгеге ие болды. Бапкер Ержанның жеңіске жеткені Қарағанды облысы үшін үлкен жетістік екенін айтады. Жарысқа барғанда айтамын, ана баламмен былай күресесің, ана қарсысыңмен былай күресесің. Соның бәрін үйретіп, кілемге шыққанды ұмытып кетеді. Бір жолы бәрін орындады. Бір жағынан енді Алла қолдаған шығар. Одан кейін әгі бақ шаппайды, бағы да жанды, бабы да келіп тұр. Ұттық, бұл біз үшін Қарағанды облысының үлкен жетістік деп ойлаймын мен. Дене шынықтыру және спорт басқармасының жетекшісі Дмитрий Карпов жеңімпазға арнайы кубок пен құрмет грамотасын табыс етті. Еске сала кетсек, балуандар бәсекесіне еліміздің әр аймағынан іріктелген 37 үміткер бақ сынасты. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына орайластырып өткен биылғы турнир осымен 8-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Егер қандайда бір қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.